Менің атым Флинт Локкарт. Кішкене кезімнен бастап бір ұлы тапқырлаушы болуды армандаушы едім. Бейне мына адамдай. Енді назарларыңыз ғылым техника дүниесі айдарында болсын. Айдарымыздың жүргізушісі Чистер мырза. Сәлемесіңдер ме? Ғылым техника әскерлері, мен бүкіл өмірімді тапқырлыққа арнадым. Бірақ та әр қандай бір арманның басталуы болады ғой. Оны өздерің білесіңдер. А, Чистер маған ғана сөйлеп тұрғандай сезінемін. Біз өзгеше тәжірибе арқылы бүкіл істікті жемектікті зерттеп шыққан едік. Сонша жылдан бері барлық адам бұл жемектіктерді өте ұнатты еді. Солай, балаларым, мен сияқты нәтиже жарату өте қиын. Естеріңде болсын, әр қандай ғылымның үлкен кішісі болмайды. Кішігірім тапқырлықтар жөнінен алғанда тіпті де солай. Біз сізді сүйеміз! Кішкентай тапқыршы, енді қош айт. Баби, Сау болыңдар. сенің ойың әлемді өзгерте ала ма? Солай. Әрине, Чистер сияқты мен де дүниенің бұдан да көркем болуын қалайтынмын. Ха, пәтеңкем керемет шығар. Қараңдар! Аяқ киіміңді қалай шешпексің, ақымақ? Өкінішке орай, адамдар маған сенбеді. Бірақ мен алған бетімнен қайтпадым. Ақырында мен мына нәрсені және суды әртүрлі жемектікке айландыратын машина тапқырладым. Міне, бұл Флинт Локкарт атты дәрежеден сыртқы ерекше сыйымдылыққа ие қозғалмалы жемекті көбейту машинасы, қысқартылып Флинт машинасы деп аталады. Мен өзім тапқырлаған жемектік жаңбыры бұл дүниенің көркемдігін тіпті де асыра түсетініне сенемін. Жарайды! Өте дәмді екен. Бірақ бұл жемектік жаңбыры ойламаған жерден бір апатқа айланып қалды. Ол адамдарға зиян келтіретін қатерлі жемектіктерді жасай бастаған кезде мен реалдыққа бет бұрдым. Өзім тапқырлаған бұл ғажайып машинаны өз қолыммен құртуға тура келді. Ірімшік, ірімшік, о, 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 ірімшік, о, о, о. Өзімнің ең ұлы тапқырлығымды ойрандау арқылы мен бір қымбатты дос таптым. Уа! Сен менің мақтанышымсың, ұлым. Рахмет, әке. Самспак дүниені құтқарғаннан кейінгі бірнеше минутта мен көптеген нәрселерді ойладым. Екеумізге бір ортақ жай болу керек екеніне анық көзім жетті. Орыны, А, біз қызмет істейтін орын. біз бірлікте жұмыс істейміз. Орын ерекше жақсы болады. Солай. Оу, жақсы болды. Ха, келістіріп отырып бір тәжірибе қыла салуымызға болады. Керемет. Ауа райына мәлімет жабдығын орнатамыз. Филит ерекше машинасы секілді тапқырлық.